Саламатсыңдар ма оқушылар? Біздің бүгінгі тақырыбымыз 2001 жылғы Ресейдің финалдық кезеңінің шешуі. Бірнеше сұрақты қарастыратын боламыз. Яғни бірінші есебіміз флажок туралы. Суретте өте биік, биік жағадан өзеннің бетіндегі қайықты тартып атыр жіп арқылы. Жіптің тура ортасына, сол моментте ортасында флажок бар. Осы флажоктың жылдамдығын табу керек бізге. Ал енді біз мынандай жіп созылмайтын жіп дейді. Созылмайтын жіп болса, қайықтың жылдамдығының проекциясы. Қайықтың жылдамдығының мына жіптің бойындағы проекциясы бүкіл жерде бірдей. Яғни мына жерде де ортасында да бірдей болады. Бұл неге тең? U болатын болса, мына проекциясы, мына 60 градус U көбейтілген косинус 60 болады. Ал енді осы жылдамдықтың перпендикулярный проекциясы неге тең? U синус 60-қа тең, е? Бірақ бұл нүкте бізде сол моменттегі айналу осы болады, е? Сол үшін осы екі есе ұзақ қашықтықта жылдамдық U синус 60 болса, одан мына кәдімгі қашықтықта, мына S қашықтығында U синус 60 бөлінген 2 болады, е? Мына жағы U косинус 60 болады. Сонда жалпы жылдамдығы оның шамамен былай қарай бағытталады екен. Сонда жалпы жылдамдығы неге тең? V U квадрат косинус квадрат 60 қосылған U квадрат синус квадрат 60 бөлінген 4. Осы жерден шамамен қандай мән шығады? Калькулятормен табайық. Так, U бізде бірге тең 60-тың косинусының квадраты қосылған 60-тың синусының квадраты бөлінген 4 тең осы түбір асты 0,66 метр секунд болады екен шамамен. Екінші сұрағымыз. Бізде осында горизонтальная платформа бар, массасы үлкен M. Ол AB деген резинаға ілініп тұр басында. Мына M деген масса жоқ. Кейін мына M деген масса H деген биіктіктен лақтырылады. H минимум неге тең болу керек дейді? Егер лақтырғаннан кейін бұл екі зат бірге созылып, жіпті жыртып жіберетін болса дейді. Ал осы резинаның максимально созылу 8 сантиметрге тең. Графикте осы резинаның керілу күшінің ұзындығына, яғни ұзаруына байланысты график берілген. Міне. Жақсы, енді басында бұл зат құламай тұрып бізде платформа ілініп тұрады ғой. Платформа ілініп тұр. Яғни MG тең болады FX1 деген. Енді FX1 бізде неге тең? MG 300 грамм 0,3 килограмм көбейтілген 10 3 ньютон болады, е? Басында 3 ньютон, е? 3 ньютонда созылу қаншаға деген? 3 сантиметрге тең. Бастапқы ұзаруының өзі 3 сантиметрге тең. Жақсы, енді кейін бұл құлағаннан кейін қалай жүреді? Абсолютті неупруги дейді, яғни абсолютті серпімсіз соқтығысу болады. Сосын біз енді энергияны сақталу заңы бойынша шығарайық. Басында мына M-нің жылдамдығы соқтығысудың алдындағы жылдамдығы оның неге тең? Түбір асты 2gh-қа тең. Ал соқтығысқаннан кейін ол екеуі абсолютті серпімсіз қозғалады ғой. Сол үшін V жылдамдығымен қозғалады. Сонда V тең болады. M деген 100 грамм, ол 0,1 көбейтілген түбір асты 2 көбейтілген 10
көбейтілген. Ой, біз өйтіп жасамай қойық. Себебі біз H-ты білмейміз ғой, H-ты. Сол жерде просто мына жылдамдықты жазайық. Жылдамдық неге тең? M көбейтілген түбірасты 2GH бөлінген M қосылған M. Енді кейін энергияның сақталу заңы бойынша басында бұл зат былай тұрды, иә. Осы жерде біз не дейік? Потенциалдық энергия басында 0 болсын. Yani бұл ужы қаншаға ұзарып тұр? Осы жерде x1-ге ұзарып тұр. Так. Значит, кейін бұлар екеуі, мына жерде бізде шарик v жылдамдығымен жоқ. Екеуі бірге v жылдамдығымен қозғала бастайды, иә? Соқтығысқаннан кейін ғой. Сосын мына жерде максимально екеуі қанша негеден ұзарады? xk-ға дейін ұзарады да. Потенциалдық энергияның 0 уровень осы жерден алдық. Мына жақ бізде xk болады. Да, жылдамдық мына жерде 0-ге тең болады. Так, бастапқы энергия неге тең? M қосылған M v квадрат бөлінген 2. Қосылған, яғни потенциалдық энергия. Кейін екеуі тоқтағаннан кейін бұл жерде не болады? Жылдамдық 0-ге тең, потенциалдық энергия xk болады. Азайтылған. Неге азайтылған? Бұл төмендеп кетті. Қандай биіктікке? Төмендеді. mg xk азайтылған. x1-ге төмендеді. Жақсы, енді осы жерден v квадраттың орнына қояйық. Сол кезде m квадрат 2gh бөлінген 2 m плюс m квадрат. Мына жерде m плюс m бұлар қысқарады, екілер қысқарады. Тең болады неге? Потенциалдық энергия xk кезінде және x1 кезінде азайтылған mg xk азайтылған x1. На h неге тең? M қосылған m бөлінген m квадрат g жақшаның ішінде. На потенциалдық энергиялардың айырмашылығы және де mg delta x. Бұл жерден біз мына m үлкен m, g delta x барлығын білеміз, тек потенциалдық энергиядан айырмашылығын білмейміз. Оның айырмашылығын біз графиктен таба аламыз. Мына жерде график и так. График не ол? Fx, dx графигі. Бұл бізде потенциалдық энергияға тең. Яғни аудан потенциалдық энергияға тең. Сол үшін бізге бұл айырмашылық керек. Мына жерден бастап 8 сантиметрге дейінгі. Сол үшін біз санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 10. Мына жерде бізде 60 клетка бар. Кейін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 34, 35, 36, 37, 38. Мына жерде 38, 39 бар. Так, 39 бар. Сонда мында жалпы 99 клетка бар, иә? 99 клетка. Әрбір клетканың ұзындығы неге тең екен? Міне, мына жақ 0.5 ньютон. Мына жағы 0.5 сантиметр. Яғни бір клетка 0.5 ньютон көбейтілген 0.5 сантиметр, көбейтіп сантиметрді метрге аударамыз. Сонда 25 көбейтілген 10-ның минус 4 дәрежесі болады екен. Сонда бұл потенциалдық энергияның айырмашылығы мынау джоулға тең. 25 көбейтілген 99 бөлінген 10.000 0.2475 дейді. Шамамен 0.25 24.75 дей салайық.
Жақсы. Енді мына формуланы орнына қоямыз. M қосылған M ол 0.3 болады, бөлінген M квадрат. Так, M ол 0.1 бөлінген 0.1. И гравитация 10. И мынау 0.2475. Дұрыс қой. Минус бұл 0.3 үлкен M G және дельта X. Ол айырмашылығы 5 сантиметрге тең. 0.05 болады. Қараңыздар. Мына жерде екі масса бірге орналасқан ғой. Біз мен қайтадан бұл қатені жібердім. Бұл жерде екі масса бірге болу керек. M қосылған M. M қосылған M G. Яғни мына жерде 0.4 болу керек. Сонда бұл жерде қанша шығады? Калькуляторымызды алып келейік. Так, бұдан азайтамыз. 0.4 көбейтілген 10 көбейтілген 0.05 көбейтеміз. 0.3 бөлінген 0.1. Так. Бізде 14 сантиметр шығып тұр. Так, мына жерде кажется, мына жерде де мен қателесіп кеткен сияқтымын. Ана екі массаның қосындысы ол 0.4 болады ғой. Да. Онда жауабымыз мына 0.3-ке бөлеміз, 3-ке бөлеміз, 4-ке көбейтеміз. 19 сантиметр. Бәсе. 0.19 метр, яғни 19 сантиметр бұл бізде H минимум. Үшінші есебіміз. Лорд Келвинде осындай бір график табылған дейді. Яғни осы графикте 1-2 деген цикл ол неден тұрады? Изотермадан тұрады. 2-3 ол бізде изохордан тұрады. Және 3-1 ол адиабатадан тұрады. Осы ненің КПД-сы 0.125-ке тең. Сосын бір деление дейді міне, бір клетка мына жағы горизонтальный, бұл жақ не екен? Көлем, вертикальный жақ қысым. Сосын көлем жақ мынау 0.5 литрге тең. Қысымның клеткасы 5000 паскальға тең. Осы қысымына изохоралық процестегі көлем неге тең дейді бізге? Так, давайте бұл есепті біз қалай шығарсақ болады? Біз бірінші бұл мынаның координатасын P1, V1 деп белгілейік. Бұныкін P2, V2, P3, V3. P3, V2 дей салсақ болады. Себебі көлемдері бірдей ғой. Ал енді 1-2 ол бізде изотерма. Яғни бұл изотерма процесінде не болады? Не жасалмайды? Дельта U 0-ға тең. Яғни Q 1-2 неге тең? Жұмысқа тең. Сосын изотермадағы жұмыс естеріңізде болса неге тең еді? P1 V1 логарифм V2 бөлінген V1-ге тең. Осылай жазсақ болады. Ал екіншісі изохора. Мына жерде бізде көлем тұрақты. Значит, бұл Q2-3 ол бізде жай дельта U 2-3 болады. Бізде гелий болғандықтан, бірақ моль болғандықтан 3 бөлінген 2 R T3 азайтылған T2-ге тең. Яғни жылу бізде неге тең? 3 бөлінген 2 R T3. R T3 неге тең? P3 V2-ге тең. R T2 бізде P2 V2-ге тең. Сонда бізде бұл жерде жасалған жұмыс P3 азайтылған P2
Бой екіге тен. Яғни бұл, бұл жерде бізде нагреватель болады. Мұнда жылу алынады. Мұнда жылу беріледі. Холодильник болады. Ал енді 3-1 деген процесс ол бізде адиабата. Адиабата болғандықтан ол жерде жылу 0-ге тен. Үшінші процентте жұмыс қосылған дельта U бір-біріне тең болады. Ал енді көп информация бар. Соны қалай қолданып шығарса болады. Әр түрлі жолды көрсеңіздер болады. Біз бірақ мына жерде қалай бізге жолымыз болады, нәсіп болады, солай шығарып көрейік. Так. V2 деген көлемді табу керек. Onda biz bulay koordinatalar ayırmaçlıktarını tabayık. Birinci müna kpd'nı yazıp alayık. Kpd bizde jasalgan jumıs ol nege ten? Jasalgan jumıs ol a 1 3 1 2 azaytılgan a 1 3 3 1 bölüngen жұмыс ол A1 2-ге тең. Сонда 1 азайтылған A1 3 бөлінген A1 2. Бұл КПД бізде 0,125-ге тең. Осы жерде біз екі жұмыстың қарым-қатынасын таба аламыз. Яғни так, A1 2 сосын A1 3 неге тең? Бұл минус дельта U 1 3-ке тең, е? Яғни бұл жерде P1 3 бөлінген 2 R T1 азайтылған T3 қой? Минус. Мынау модуль болғандықтан, біз модулін алатындықтан бұның модулін алып жүрейік. Сол кезде 3 бөлінген 2 P1 V1 азайтылған P3 V2 болады. Біз жұмысты білеміз. Мысалы, жұмысты A1 2 арқылы таба аламыз, е? A1 2 деген неге тең? Так, A1 2 болса P1 V1 логарифм V2 бөлінген V1-ге тең. Ал дельта U Q2 3 Q2 3 ол холодильник. Холодильник қосылған ана жұмыс. Так, работа за цикл ол A1 2 көбейтілген КПД-ға тең. Немесе A1 2 азайтылған холодильниктің несіне тең? Холодильниктікі бізде Q2 3, е? Q2 3 бізде A1 2 1 азайтылған КПД-ға тең. Бұл да 3 бөлінген 2 P3 P3 азайтылған P2 V2-ге тең. Мынаны біз графиктен таба аламыз. P3 V2-ні так. Осы жерде біз A1-2-ні логарифм болғандықтан табу қиын ғой. Оны зато біз былай тапсақ болады. Оны екеуін теңестіру үшін қарастырсақ болады. Бір азайтылған 0 жұмыс 0,875 болады. Тең болады. Ал енді жұмысымыз біздің 1 3 деген жұмысымыз ол 3 бөлінген 2 P1 V1 азайтылған P3 V2, иә? Бөлінген P1 V1 бізде неге тең? P2 V2-ге тең. Так,
енді біз келес, пока осы теңдеулерді еске сала тұрайық, осы жерге жазып қойдық. Енді біз мыналардың айырмашылығын табайық. Мысалы, P3 тең P2 азайтылған қанша? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 клетка, я 10 көбейтілген 5 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі паскаль. Yani P3, ол P2 азайтылған 50 килопаскаль болады. Енді P2, P2-міз біздің мына жер, яғни, мынау 2. 2 мен 1-дің айырмашылығын табайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22. Яғни P1 неге тең бізде? P1 так P2 бізде P1 азайтылған 22. 22 клетка. Яғни P2 бізде неге тең? P1 азайтылған 110 килопаскаль. Енді біз көлемдерді табайық. V1, V1 V2 неге тең? V1 қосылған. Міне. Так, мына жақ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 20. Короче. 20 клетка, әр қайсы 0,5 литр. Значит, V2 тең болады V1 қосылған 10 литр болады екен. Ал енді бұл жерден біз мынандай теңдеуді шығара аламыз. Яғни мынау изотерма ғой, P1 V1 тең болады P2 V2-ге. Допустим, P2 мен табайық. Так, P1-дің орнына P2 қосылған 110 килопаскаль дик. Көбейтілген V1. Так, V1 неге тең? V2 азайтылған 10 литр тең болады. P2 V2-ге. Так, біріншісі осы. Енді келесі. Бізде так, A1 3, так, мынау. Мынау бізде теріс қой, бұның модулін аламыз. Сол кезде ол P2 азайтылған P3 болады. Так, біз мына теңдеуді қолдануымыз керек. Бұл теңдеуді қолдану үшін A1-2-нің орнына біз так, A1-2, A1-3-ті жаңа қоятын болсақ тура сол мән шығады екен. Онда біз так, не істейміз? А1-2 неге тең? А1-2 работа за цикл бөлінген КПД-ға тең, сол үшін работа за цикл 1 минус КПД бөлінген КПД тең болады 3 бөлінген 2. П2 азайтылған П3 неге тең еді? П2 азайтылған П3 50 килопаскальға тең. 50 килопаскаль көбейтілді. В2. Но В2-ні литрмен белгілейтін болсақ, бұл килоны өшіріп тастаймыз, литр. Литр өшіріп тастайды ғой килоны. Так, осы теңдеуді біз қолдана отырып. Так, работаться цикл не істесек болады. Біз дұрыс. Бұл жерде мынандай теңдеу шығып тұр. Работа за цикл, мына біз графиктен таба аламыз ғой. Сол графиктен тауып ап, соны бір азайтылған КПД ол 0,875 бөлінген 0,125 көбейтілген 2 бөлінген 3 50 тең болады V2 литрді. Біз бүйтіп табалады екенбіз. Сонда мына екеуін қысқартатын болсақ, бұл 7 болады.
Так, енді 2 мен мынау 25 болады. Сонда 7 бөлінген 75 көбейтілген работа за цикл тең болады V2-ге деген теңдеу шықты, иә? Мүмкін басқаша да тауға болатын шығар. Мен осындай неге келдім. Ал енді балалар осы неден біз табайық. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Так, мына екеуі 10 болып кетеді, міне екеуі. Сонда мына жерде бізде 13 түк бар екен. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 жарым болып тұр, иә? 9 болсын. Жартысын келесіне береміз. 10 болды. Аға. 1 2 3 4 5 7 8 9 10. Мында уже 13 түк бар. Мында 1 2 3 4 5 6 7 8 9 бар. Неге? 9. Мында 1 2 3 4 5 7 8 штук бар. Мында 1 2 3 4 5 6 7 8 штук бар. Мында 1 2 3 4 5 6 7 8 бар. Мында да 8. Так, мында 1 2 3 4 5 6 7 8 бар тоже. Мында 1 2 3 4 5 6 7. 7 яржанды кішкене қалды. Мында 1 2 3 4 5 6 7. Мында 7. 1 2 3 4 5 6 Мында 6, мында 1, 2, 3, 4, 5, так, 6, мында 1, 2, 3, 4, 5, мында 1, 2, 3, 4, 5, дик, мында 1, 2, 3, 3, мында 1, 2, 3, 4, мында 1 2 3 мында 1 2 мында 1 2 дегенді қосайық. 10 қосылғанда 19 29 38 45 53 61 69 76 83 89 95 100 105 108, 112, 115, 117, 119. 119 клетка. И әр мына жағы 0,05 литр. Иә? Мына жағы 5 килопаскаль. Сонда бір клетка ол 2,5 джоульға тең екен. Бір клетка. Сонда біздің жұмысымыз работа за цикл. Неге тең? Жаңа 119 көбейтілген 2,5. 297,5 джоуль. Значит, бізде V2 тең болады. Осына көбейтеміз 7-ге, бөлеміз 75-ке. 28 литр болады екен. 27 28 литр. Жақсы, енді келесі есепке көшеміз. Так, сферический конденсатордың радиустары R және 3R-ға тең. R және 3R-ға тең. Так. И U деген кернеуге жалғанған. Сосын екі түрлі. Мына жағы ро және ішкі жағы, сыртқы жағы 2 ро деген затпен толтырылған. Бұлар меншікті кедергі. Екеуінің де диэлектрлік өтімділік, диэлектрлік өтімділіктері бірге тең. Сосын екеуінің слойдың, яғни границасының радиусы 2R тең. Егер осы слой границасының өткізгіштігі әлдеқайда аз болса, онда осы границадағы зарядты табыңыз дейді.
Сонымен қатар өтетін тоқты табыңыз дейді. Конденсатордан өтетін тоқ. Яғни бірінші біз No. Сыртқы. No, бізде гранит сабосын. No, бізде ішкі не болсын. Және де бізде мында Q1 деген заряд болсын, мында Q2, мында Q3 деген заряд болсын. Сонда біріншіден Q1 қосылған Q2 қосылған Q3 заряд сақталу зоны бойынша 0-ге тең болады. Екіншіден бізде ішінде потенциалды көріп тұрсыздар ғой, ішіндегі потенциал бізде неге тең? U-ге тең, иә? U-ге. Плюс U. Значит, потенциал неге тең? Ішінде бұл мына Q1, KQ1 бөлінген R болады. Қосылған KQ2 бөлінген 2R. Қосылған KQ3 бөлінген 3R. Енді тағы бір теңдеу керек бізге. Ол теңдеуді біз қайдан шығара таба аламыз? Тоқтан таба аламыз. Так, бізде мынандай бірінші омның заңын U тең IR деген омның заңын біз E көбейтілген дельта L десек болады. I-ды J көбейтілген S тығыздығы, тоқтың тығыздығы және Rho delta L бөлінгенес. Delta L-дар қысқарады, SS-дар қысқарады. Ом заңын дифференциалды қалде бұлай жазсақ болады. Яғни электр өрісі J деген тоқтың тығыздығы көбейтілген меншікті кедергіге тең деп. Сонда біз мына ішкі жақта жаңа 2R деген слойдағы ішкі және сыртындағы тоқтың тығыздығын бір-біріне тең екендігін анықтауымыз керек. Тығызы бір-біріне тең болады. Мына жерде ішкі жағында бізде ро ғой, мына жақ 2 ро. Солай емес пе? Так, мына сыртқы жағында так, ішкі жағында мына жерде бізде Q1 деген заряд бар, мында Q2. Мында болса Q3 деген заряд бар. Так. Енді тоқтың тығыздығы тең болады неге? Бір бөлінген ро ішкі жақтан электр өрісі. Электр өрісі екі. Так, электр өрістері біздің қазір ойлана тұрайық балалар. Ішкі жағында, тура ішкі жағында тек бізде KQ1 бөлінген 2R квадрат болады, иә? Ал сыртқы жағында мына Q1 мен Q2-нің де электр өрісі бар, яғни 1 бөлінген 2R KQ2
Q2 қосылған Q1 бөлінген 2R квадрат. Осы жерден бірін қысқартатын болсақ, яғни былай қысқартайық. Ро К 2R квадрат, Ро К 2R квадрат қысқарады. Бізде 2Q1 тең болады. Q1 қосылған Q2. Яғни осы жерден Q1 тең болады Q2-ге деген заң шығады. Сосын біз мына бірінші теңдеуден бірінші теңдеуге қойсақ 2Q1 минус 2Q1 тең болады Q3 деген заң шығарамыз, е? Сосын оны екіншіге қояйық. Q1-лерді орнына қояйық. U тең болады K Q1 так K 2Q1 бөлінген 2R жоқ. U тең K Q1 бөлінген R қосылған K Q1 бөлінген 2R қосылған K минус 2Q1 бөлінген 3R болады. Ортақ бөлімдер 6 болады. Так. Сол кезде мына жоғары жағында 9 азайтылған 4 5 болады. 5K кубы бөлінген 6R. Осы жерден біз бүкіл зарядтарды таба аламыз. Яғни Q1 бізде неге тең екен? 6 UR бөлінген 5K. Бұл да Q2-ге тең. Ал Q3 бізде минус так, минус 2, yani минус 12 UR бөлінген 5K. Міне, мынау гранит садағы заряд. Садағы заряд. Бірінші пункт шешілді. Екіншісі, енді токты табыңыз дейді. Ток бізде неге тең? Мына жерде, мына жердегі ток бізде 4π R квадрат, yani осы аудан 4π R квадрат көбейтілген J-ға тең, е? J-дің орнына қояйық. 4π R квадрат көбейтілген, так, тығыздық J ол бізде K Q1 бөлінген Rho 4 R квадратқа тең, е? 4R бір-бірімен қысқарады. А, тоғдай тұр. Мына жерде оның электр өрісі K Q бөлінген R квадратқа ғана тең. Значит, бұны 4-ті болмайды. Мына 4 қысқармайды. Так, 4 P K бөлінген Rho. Q 1-дің орнына 6 U R бөлінген 5 K-ны қойсақ, K-лар қысқарады. Сонда қанша болады? 24 PUR бөлінген 5 Rho деген тоқ өтеді екен конденсатор арқылы. Осымен біздің сабағымыз соңына келді. Ал жақсы сау болыңыз.